формальды емес білім беру туралы айтпастан бұрын мынау елімізде ұлттық біліктілік жүйесін қалыптастыру бойынша жұмыстарға да тоқталу керек өте көптеген салалық біліктілік шеңберлері кәсіби стандарттар жасалған болатын солардың негізінде елімізде жанадан білім беру бағдарламалары жасалды енді сол білім беру бағдарламаларын тұтынушы яғни білім алушыларымыз бітірген түлектеріміздің былай айтқанда біліктілігін тексеру үшін арнайы сертификациялық орталықтар құрылып жатыр енді осы соңғы халықаралық білім беру ұйымдарының зерттеулеріне сәйкес мынау түлектердің алған білімі екі жылдан кейін ескіріп қалады екен сол білімді ары қарай жаңартып отыру үшін ұмыттырмай ары қарай тереңдетіп дамыту үшін мынау әр жұмыс беруші өзінің қарамағындағы қызметкерлер мен жұмысшылардың біліктілігін арттырып отыру қажет енді бұл жұмыстар тікелей жұмыс берушінің құзырында болғандықтан кейін ол ары қарай сол мекеменің қызметін жұмысын жақсартуға өте үлкен үлесін қосады осы жұмыс барысында түрлі семинарларда тренингтерде біліктілікті арттыру курстарында алған білім формальды емес білім болып есептеледі формальды емес білімді біз курстардан семинарлардан тренингтерден бөлек онлайн семинармен онлайн түрлі оқулардан да ала аламыз яғни формальды оқуға қарағанда формальды емес оқудың артықшылығы осында енді осы қазіргі уақытта осы формальды емес оқуды нәтижелерін мойындау оларды есепке алу мәселесі өзекті болып отыр яғни мынау кез келген мекемеде қызмет атқарған жұмысшы болмаса қызметкер өзінің жұмыс барысында түрлі курстардан өтіп біліктілігін арттырса одан кейін келіп ол ә, басқа да сала бойынша болмаса осы өзінің білімі бойынша білімін жоғарғы оқу орнында жалғастырамын десе яғни алдыңғы жылдары болмаса жұмыста, жұмыста жүрген кездегі алған сертификаттарын алып келіп жаңа жоғарғы оқу орнына өткізе алады сәйкесінше жоғарғы оқу орындарында арнайы сапаны қамтамасыз ету жөніндегі комиссиялар жаңаға ә, білім алатын алам деп отқан, ә, яғни екінші жоғары білім алам деп отқан, білімін жалғастырамын деп отқан азаматтың алып келген сертификаттарын тексеріп оның осы университеттегі жүргізіліп отқан ә, білім беру бағдарламаларындағы оқу нәтижелеріне пәндерге сәйкестігін тексеріп өзінің қорытындысын беріп яғни оқу мерзімін не ұзартуға не қысқартуға шешім шығарады формальды емес білім алудың бар артықшылығы кез келген қызметкер жұмысшы жұмыс орнында қосымша білім ала отырып өзінің біліктілігін арттыра отырып жана өмірдің ағыннан қалмайды одан бөлек егер оқуын ресми түрде формальды яғни университетте жалғастырамын десе онда оқу мерзімін осы алған алдыңғы алған білімдері арқылы қысқарта алады бұл енді технологиялық прогресс дейді мына қоғамның дамуында мына ақпараттық технологиялардың өте көп қолданылып атқан қазіргі қоғамда күнделікті дамып атқан қоғамда яғни өзінің білімін күнделікті дамыта отырып тиісті құзыреттіліктерді тиісті дағдыларды білімдерді ала отырып ол өзінің қызметінде де ә, жоғарылай алады болмаса мынау ары қарай формальды оқимын десе яғни университетте оқимын десе жаңағыдай артықшылықтарға ие бола енді министрлік тарапынан осы формальды формальды емес болмаса информальды білім алу дейді осы мәселелерді орын ара жігін анықтау үшін өмір бойы білім алу концепциясы 2021 жыл қабылданды осы концепцияны яғни ішіндегі барлық негізгі тұстарын оқу процесіне яғни жоғары білім саласына енгізу үшін 2022 жылы министрлік тарапынан мынау жоғарғы және жоғары оқу кейінгі білім мемлекеттік стандарты жаңартылған болатын